өзбек құрамындағы қазақ текті ру тайпалар қазіргі таңда саны 33 миллионнан асқан өзбек халқының үлкен бір бөлігі қазақтардан еш айырмасы жоқ ел бір халық болатын ақпаратта үнем айтылатын өзбекстанда 5 миллион немесе 7 миллион қазақ өзбек болып жазылып кетіпті дегенді естісеңіз расында таң қалмаңыз. олар расында қазақпен бір ел руы да түрі де тілі де тек атау ғана бөлек олар өзбек нағыз өзбек өзбек деген атау алтын орданың өзбек ханның атынан шыққан мұхаммед сұлтан өзбек хан мың 1341 жылдары билік құрған бату хан әулетінен Менгу темір ханның немересі ол билік құрған кезеңде алтын ордадағы көшпенділер өзбектер деп аталды да жалпылай 92 баулы өзбек деп тарихта қалды 1465 жылдары керей мен жәнібек қазақ хандығын құрған тұста сахарадағы көшпенділер дерлік өзбек атанған қазақ атауы шыққаннан кейін қазақ хандары әбілқайыр әулетін тақтан тайдырды Сахары халқы ендігі жерде қазақ атана бастады қазақ хандарына мойын сұнғысы келмеген шайбани хан мен оған ерген 300 мыңдай көшпенді мәурен басып алды өзбек атауы енді солай қарай ойысты десе де жергілікті екінші саудагер халық сарт атымен атала берді шайбани мен өзбектер темір әулетін аластағанда шағатайлардан 300 жүз мыңнан аса адамды қырғынға ұшыратты және бағындырды 1505 жылы моғолстан ханы сұлтан ахмет ханды жеңіп тағы бір талай моңғолдарды өзіне қаратты кейін осы тайпалар тұтас өзбек атанды 1880 жылдарға дейін осы көшпенділер жартылай көшпендік айналды қоқан бұқар хиуа хандықтарын осылар құрды және биледі айталық хиуаны қоңыраттар бұқарды маңғыттар басқарды 1897 жылы бүкіл ресей патшалығында жүргізілген халық санағы мәліметі бойынша өзбектер 778 болған сонымен қатар бір бөлігі өзбектер орыстарға бағынбай ауғанстанға кеткен олар қазір 3 миллионнан асады өзбектер жартылай көшпенді жартылай отырықшы болған ал сарттардың 989 жүз болып толық отырықшы саудагер халқ екені белгілі совет үкіметі сарт атауына тыйым салып сарт пен өзбекті және отырықшы тәжіктерді біріктіріп бүгінгі өзбек ұлтын жасады үкімет тілі сарт тілі болды төменде осы рулар туралы тоқталамыз барлас барластар Мухаммед шайбанидан бұрын мәурен нахрды белеген әмір темірдің руы тегі жағынан мағолдар шыңғысханмен аталас туыс мың 1224-1500 жылдарға дейін мәурен нахырда барластар белді белеуші тап көзге түсті кейін біразы бабырмен бірге үндістанға кетті 13-ші ғасырдың екінші жартысында іле өзені қашқадария аңғарына көшті 14 15 ғасырларда ол аймақтың саяси экономикалық және мәдени өмірінде маңыздыр рөл атқарды тарихи дереккөздер 19-шы ғасырда дели қаласының айналасында тек 15 барлас бар екенін айтады қазақ құрамында жүзге кірмейтін дүрмен барлас руы бар 1920-шы жылдарға дейін барластар өзбек ішіндегі белгілі тайпалардың бірі болды 1920-шы жылы Самархан районына қарасты қаратепес Магиану фараб Виджет қатарлы жерлерде 32 барлас болса, Қысарбекте 7501 барлас, Наубекте 468 барлас, Қашқадыреде 710, жиыны 12000-ға жоқ барлас болған. 2010 жылы Тәжікстанда 5271 барлас бар деп есептелген. Қатаған. Қатағандарда тегі жағынан мағолдар, шежіре бойынша Шыңғысқаның ханың бабасы Бодан шармен туысатын бұғы қатағанның ұрпақтары. 1600-1627 жылдары қазақ оң түстігінде қатағандар күш алып қазақ ордасындағы еңірі тайпалар одағына айналды тұрсын хан осы қатағандарды негізгі тірек күші етті тұрсын хан жеңіліске ұшырағаннан кейін есім хан жағынан қатағандар қудалауға шыратты, көбі өзбек жеріне кетті қалған тобы шанышқылы арасында қатаған қоңырат арасында қатаған аталады өзбек қатағандар хорезм қашқадария сұрқандария ташкент ферғанаға жайғасқан 1924 жылы өзбекстанда 27200 қатаған болған ауғанстанның құндыз ташқорған маңында да қатағандар жасайды олар мұрат шейх әжегин кін құдағын семіз қатаған құраси жудаба, пырақ бассыз сыр қатаған мұрдан мұрат бөрі темір бұғыл шешка шушагар мұнас тас таз, таз лұқан қатаған жұң қасамыр сияқты руларға бөлінеді кенегес Кенегестерді тегі жағынан моғолдар шежіре бойынша сүнит кенегес қаптұр қас бір атадан тарайды қазақта кіші жүз шекті ішінде кенегес руы найман бағаналы арасында кенегес руы бар абдулла ханның тұсында 1598 жылға дейін кенегестер оның ең тіректі күшінің бірі болған кейін астраханнан келген тоқай темір әулеті кенегестерге ишкакимді хәкім етіп тағайындаған 1719 жеті жылы мирахор исмаылдың екі кенегес қосыны болған кенегес рулары керей ашамайлы абақлы абақ керей тарақты шойыт қайрысолы, қашқадария алабы мен шахрисаб төңірегін қоныстанған ал қарақалпақ кенегестердің саны жиырмасыншы ғасырдың басында сегіз мың болған олар яңғы базар мен кегейлі болыстарын қоныстанған бұқар мен ферғана қарақалпақтарының арасында да кенегестері шұрасады. қарақалпақ кеңестерге сегіз руға оның ішінде араншы тарақылы ақтоғын оймауыт омыр жобал ноқыс дамбозақ кенегестердің руаттары орта жүздегі керейлердің руаттарына құсайды. ұқсайды қарақалпақ кенегестердің таңбасы X ашамай яғни орта жүз керейлердің ашамайлы руының таңбасымен бірдей бұдан шыңғысқан сол кезде сахарадағы керей найман сынды әрі тайпалық бірлестіктерді жеңгеннен кейін оларды өзіне туыстас сұруларға бөліп таратқанын көруге болады ал тарақты да тегі жағынан мағолға жатады мағолдың құпия шежіресінде тарағыт деген атпен аталады Оймауттарға мағолдар қазақтың дулат тайпасында оймауттар бар өзбекстанның шахрибас Китоп қатарлы жерлерінде 35 бес мың бұқарада карманда 2775 мың өзбектерде 41 бір қырық болған ферғананың қоқан маңында да көп бол бол жерде кенегес ойым деп атаған қоңырат қоңыраттар моғолдың дарлекин тобына жатады олар шыңғыс қайын жұрты және нағашы жұрты тұтас мағол империясындағы қағандар мен хандардың қатындарының жартысына жуығы қоңырат қыздары болған қоңыраттар мағолдардың ең сенімді күштері ретінде империяны билеуге араласып еуразияға кең таралған қазақ даласындағы қоңыраттардың жартысынан астамы өзбек пен қарақалпақтарға кеткен ауғанстанда ноғайда қытайда кореяда қоңыраттар таралды 14- төртінші ғасырдан бастап қоңыраттар хиуаны билей бастады 13 үшінші он ғасырда хиуаны биледі өзбек қоңыраттары уақтамғалы үштамғалы қостамғалы қанжығалы айнылы төртыл руларынан құралған ең мықтысы уақтамғалылар болған 18 сегізінші ғасырдағы рулар ашамайлы абақылы баймақылы тарақты шанышқылы қазаяқылы шөмішілі қайшылы ышқылы илан тамғалы балғалы қарақоңырат бұғайлы қандекілі ырғаққұлы дерекке қарағанда қоңыраттағы ашамайлы мен абақылы қазақтың керейінің ең ірі бірлестігі Уақтамғалы тамғалы уақты меңзейді қанжығалы арғынның қанжығалысы ұл найман мен арғынға ортақ ру тарақты арғында шанышқылы ұлы жүзде шөмішті табындарда қайшылы жалайырларда кездеседі жиырмасыншы ғасырдың басында бұқар хандығында сексен қоңырат болған олар 19 тоғызыншы ғасырдың соңы мен жиырмасыншы ғасырдың басында қоңыраттар жартылай көшіп жартылай егін салған 1917 жылы Мұхамеджан Тынышпай есебінде Орт-Азиядағы қоңғыраттыр 310 мүн, оның 130 мүн қазақтарда 180 мүн өзбек қарақалпақтарда болған. 1924 жылғы деректер бойынша, 3000 өзбекте қоңғыраттыр бұқыра ауданында тіркелді. Диздуван ауданында 1875, Қарман ауданында 1375, көзарда 2615, Шерабатты 32516 байсанды 9909 деп тіркелді бұқара хандығының аумағында өзбек халқының 14,5 пайызы қоңырат болды амударияның төменгі жағында 17 мүн қоңырат есептелген өзбек энциклопедиясы бойынша 20 20-шы ғасырдың басында бұқара хандығы бойынша қоңыраттардың жалпы саны 85 мүн 760-ты құрады олар негізінен хорирдарияда қарши уазисінде бунжа өзені байисінің және гузарастерияның төменгі бөлігінде шоғырланған амудария аңғарында және термиз ауданында тұрды тәжік арасында қоңыраттар жеке этнос саналады олар 2010 жылы 38078 адам болған тілі қазақ тілі асфандер хан қоңырат руынан маңғыт маңғыттар нерун моңғолдардан шыққан кейінгі ноғай ордасының билігін ұстаған асан қайғы едіге би маңғыт болатын маңғыттар бұқараны 1775-1920 жылдар биледі 1920 жылдар бұқарада 100 мың бұқарамен қаржыда 44 мың зарафшанда 20 мың Шорый Туманда 20 мүн, Жизақта 2600, Харезімде 10 мүн, Хивада 15 мүн маңғыт болды. Қазақ арасында шанышқыл арасындағы бір ру қоңрат ішінде маңғытай атмен аталады. Иуани империясында 5 арыс елдің бірі маңғыттар ет, қалғаны ұрғыт, қоңрат жалайыр екресі ауғанстан өзбектерінде де көп болған рулары оқ маңғыт ош маңғыт шала маңғыт байғонды маңғыт темір қожа, исабай қаулақ қожа таз қарабайыр бақыршы құла тамғалы маңғыт қазақ оқылы шопай қарабатыр бесшал шұбақшақ ұз обалай. қазақтың сіргелесінде де қарабатыр руы керейдің ителі тармағында бес шал руы бар қият қият шыңғысхан шыққан ру дешті қапшақта әбілқайырға қарасты рулардың бірі болған мың бес жүзінші жылдары шайбани ханмен бірге мәурен нахрға келгендері хорезмде мекендеген олар хиуа мен бұқар хандығында жоғары орындарға отырған қияттар үш таңбалы тарақты балғалы болып бөлінеді қазақта шанышқылның бір атасы қият өзбекстанның қашқадарияның жоғары ағысы бұқара хорезм зарафшанда мекендейді дүрмен дүрмен әсілгі атауы дүрмен моңғолдың бір руы шежіре бойынша шыңғысханның он бірінші атасы дүбін мергеннің ағасы төбе соқырдың төрт ұлының ұрпақтары қазақта дүрмен барлас аталады өзбекстанның Заравшаның орта ағымы сурхандарияның маңы ташкент маңы мен хорезмге таралған рулары қойлы обақ үшұрық көкшелек ноғай құрдақ ойтаңбалы екі мың оныншы жылы тәжікстанда жеті мың алты жүз сегіз дүрмен болған барын барындарда моғол руынан қазақта кіші жүзде барғын атымен сақталған 1926 жылы өзбекстанда тоғыз мыңнан аса барын болған зарафшанда 2300 бұқарада 3770, шизақта 2000, әлімхан маңғыт руынан үйшін үйшін немесе үйсін бұлар мағолдың дәрлекін тобына жатады Шыңысқының төрт күлігінің бірі бароғол ноян осырудан. кейін үйсін мыңдығы жошыға беріліп түгелі дерліктей дешті қапшаққа кеткен қазақ пен өзбектігі үйсіндер осылар ол мыңдықтың нояны байқа майқа олар ошақты қос балы ергенекті руларына бөлінген алшын алшындар Мағолдан соның ішінде қоңыраттардың елшігін табына шықса керек елшіген атауы парсы оғыздық тілді әлшығынға өзгеру заңды әлшығыннан алшынға өзгеру ғажап емес 1926 жылы өзбек арасында бұқарада 2525, керманда 750, жүз елу қашқарияда үш алшын болған сұлтуз Мағол тайпаларының бірі шыңғыс армиясының үлкен тобы дашти қыпшақ және ағазіргі өзбекстан мен ауғанстанның содан кейін әзірбайша мен иранның аумағына таралды тигр тайпасы мен шайқасына үлкен қолдау көрсеткендіктен шыңғысхан сарайындағы ең көрнекті билеушілердің бірі солардан болды олар мугул мәурен нахр моңғолия қытай және иран мемлекеттеріне қызмет етті ханабат ханының әмір қайтыс болғаннан кейін бірнеше жыл бойы самарқанд басқарған әмір байон сылдыр ал бал аймағын әл фараби тайпасының бас қолбасшысы басқарды олар әмір темір мен тимуриттердің заманында ақбалды болды кейінірек олар шайбани ханға көшіп барады тәжікстанның балжуван провинциясында боло және пойон ауылдар орналасқан арлаттар Мағолдың бір тайпасы шағатайға берілген мыңтықтардың бірі арлаттар болатын арлаттар ауғанстанның солтүстігіндегі амударияның солтүстік бөлігінде орналасқан тағы өзбекстанның оңтүстік провинцияларына сондай ақ хорезмге көшті бұл атау бүгін самарқанд бұхара хорезма қашқадария және Сұрхандарияда жер атымен және кейде топоним ретінде жиі қолданылады жалайыр моғол империясындағы әйгілі тайпалардың бірі шыңғысханның шағатайға берген мыңдықтарының жалайыр барлас үйсін арлат бір жалайыр мыңдығы болған дені қазақ жерінде қалғанымен өзбек арасында да жалайырлар кездеседі он ғасырдың аяғы мен он ғасырдың басында жалайырлар жетісу және мәуреннахырдың кейбір бөліктеріне көшті 1370 жылы әмір темір топқа жетекшілік етті бірақ жалайырлар жиі бүлік шығарды 1376 жылы көтерілістен кейін олар бірнеше топқа бөлінді бір бөлігі ташкентте қалды ал қалғандары мәурен бірнеше ауданына көшірілді осылайша әмір темір ахангаран мен Ходжантты қолға алды өзбекстанда жалайыр деп аталатын ауылдар бар найман наймандар шыңғысханнан бұрын батыс Монголеді жеке хандық болған жошының төртінші ұлы шайбанға берілген елік көкорда атанса сондағы төрт арыстың бірі наймандар болған қалғаны құсшы ұйғыр қарлық орда батыс қазақстан жері болатын шайбанимен бірге кеткен наймандар өзбек арасындағы белгілі рулардың бірі олар бұтылай алты оғыл иланлы қостамғалы қара найман, қазақ найман бұрынсап көзаяқлы найман қаракөк ағыран мамай сағзыл шөмшөкілі садырбек өкіреш найман жағарбайлы бағаналы балталы бағаналы балталы садыр рулары қазақ наймандарында да бар орыс этнографы гребенкиннің айтуынша он тоғызыншы ғасырда өзбек Наймандар зарфшан аңғарында алпыс үш ауыл ферғана алқабында хорезмский Уазис, қарақалпақстан қашқадария және сурхандария өлкесінің термез ауданында өмір сүрген кейін ол ауғанстанның балық провинциясына кейінірек зарафшан аңғарына көшті 1917 жылы Мухамеджан Тынышпаев Орта Азия мен Қытайдан 830 мүн найманың санын шығарған оның 100-150 мүнгі Қытай қазақ наймандары, 520 мүнгі Ресей қазақ наймандар ет, ал 150 мүнгі өзбек наймандар болатын. Қаңылы, 2000 жылдан бер Ташкентпен Маурин Нақырды мекендеген тайпа. Әрамыздың екінші ғастырында шығыстан келген ғондардан ағысып Маурин Нақырды басы болады кейінгі кездерде шығыстан тағы да атты бірлестік пайда болып көктүріктерден кейін қаңғарлар одағы пайда болады қаңлылар шыңғыс жорғы жорығы кезінде хорезм империясының ең негізгі әскери күштерінің бірі болған сол заманда мәурен нахырды жайлаған түріктің дені қаңлылар болатын қазақ даласының көп жерін қаңлылар мекендеген еді 20-шы ғасырдың басында өзбек жерінде 80 мың қаңлы болған Олар жизақта 15700, жәмей мен Иштаханда 10500 галорда 8600, қатрышта 3500, ферғанада 8800. Наманғанда 14200, әнжиғанда 13700, Дароқта 7000 болған. Қанлылар сары, қараш, қызлық, бабақ, алтымшық боқақ руларынан тұрады. Қыпшақ, шыңғысқаннан бұрын үлкен хандық құрған тайпа. Қыпшақтар 10-шы ғасырдан бұрын саян алтайды мекендеген тайпалар болатын кейін қазақстанның солтүстік аймақтарына келіп әйгілі қыпшақ хандығын құрды территориясы ертістен бастап батыста днепрге дейін созылды Шыңысқан жорғы кезінде қыпшақтар арғыз бойында онан ары еділ днепр бойында болып мағол әскерлерімен қақтығысады тәрізі сол заманда мәуреннахырдағы қарезім армиясында да қыпшақтар болған өзбек қыпшақтары сол тегіннен осында мекендегендер мен оған шайбанимен еріп келген қыпшақтардың бірігуінен құралған деуге болады кейінгі қоқан хандығында да қыпшақтар тіректі әскери күш болған 1890 жылы ферғанада жетпіс мұн болса 1917 жылы 44 мұн, 1926 жылы 33 қыпшақ қалған қыпшақтар әндижан наменганға таралған 20-шы ғасырдың басында 127 жиырма қыпшақ болған ташкент сұрхандария қашқадария хорезмге де таралған ауған жерінде қазір 440 жүз қапшақ мың қыпшақ бар қарлық қарлықтар түркі қағанаты кезінде қалыптасқан тайпа кейінгі жылдары жетсу жерінде мемлекет құрған шыңғысхан бас көтерген түсті қарлықтар жетісуда бір түмен адам болып өз еріктерімен бағынды Иван империясына 60 мың қарлық көшірілген олар кейін қытай және басқа ұлттарға сіңіп 14 төртінші ғасырда моғолстан мемлекетіндегі қарлықтар мәурен нахырға көшеді 19 тоғызыншы және жиырмасыншы ғасырдың басында қарлықтар Сұрхандария облысының сарысия және шручи аудандарындағы зарафшан өзенінің орта және төменгі жағында өмір сүрді мың жылдың деректері бойынша өзбекстанда шамамен он мың адам тәжікстан аумағында шамамен жеті мың адам өмір сүрді кейінірек қарлықтар есімін ұмытып өзбек және тәжік этносының құрамына кірді ауғанстандағы хазарлар арасында да қарлық руы бар қытай 11 бірінші ғасырдан кейін қиыр шығыстан келіп мемлекет құрған ел қытайлар жылы елүй дашының бастауында жетісуға келіп үлкен мемлекет құрды 1212 жылы найман ханзадасы күшілік қара Қытай тағын тартып алды қазақтағы найман арасындағы қытай сол кезде қосылған болуы кәміл қыпшақ ішінде қытай қыпшақ руы кейін батысқа кетіп алтын ордаға бағынған қытайлар болуы мүмкін себебі башқұрт пен ноғайда да қытай руы бар мың үш жүзінші жылдардан кейін моғолстанда бұрынғы осы өңірдегі мекендеген қытайлар туралы айтылмайды қытайлар мен қарлықтар мәурен көрінеді тәрізі моғолдардан ығысып мәурен кеткен сияқты мың сегіз жүз жетпісінші жылдары самарқандта қырық бес мың қытай болған рулары қанжығалы қостамғалы оратшы бұлардан өзге меркіт тама қырық мың иіз сияқты руларда кездесетті. кездеседі ақпарат ехистори нүкте сайтынан алынды